Сонда олар, яғни шайтанның ізінен ергендер, Алланың ісінің, яғни жойқын пәрменінің яки айқын дәлелдерінің, ақша бұлттардың саясында періштелер арқылы келуін, сөйтіп істің бір демде бітірілуін күтуде ме? Ақырында барлық істер Алланың дәргейіне жөнелтіледі. Сөйтіп Алла кесімді билік айтып үкім шығарады. Уа Мұхаммед, Исраил ұрпақтарынан сұра, оларға ақиқатты көрсететін қаншама ап-айқын дәлелдер келтірдік. Кім өзіне Алланың нығметі келгеннен кейін оны, яғни тура жолды түкпірлікке алмастыратын болса, шүбәсіз Алланың жазасы тым қатты. Кәпірлерге бұл дүниенің тіршілігі көз жауын алатын тым тартымды болып көрінеді. Олар иман келтіргендерді бұл дүниеге аса ынтық болмағандары үшін мазақ қылады. Шынтуайтында жүректеріндегі иманды тақуалықпен безендірген ізгі жандар қиямет күні олардың үстінде, яғни жұмақта, ал қалғандары төменде жаһанамда болады. Алла қалаған құлына қисапсыз ризық несібе береді. Адамдар әу баста алауыздықтан ада, бірлігі мен тірлігі жарасқан бір бүтін үмбет еді. Уақыт өте келе араларында алауыздық туған соң, Алла оларға өз араларынан жұмақпен сүйіншілеуші һәм тозақтықтан сақтандыратын ескертуші пайғамбарлар жіберді. Тыңдағандарыңызға рахмет. Каналға тіркеліп қойсаңыздар болады. Жаңа сүре, аяттар шыққан кезде ең бірінші сіздер біліп отырасыздар, ең бірінші сауапты сіздер алып отырасыздар. Алайда сол хақ кітап төңірегінде өзара келісе алмай таласып тартысқандар өздеріне сол хақ кітап берілген қауымдар ғана болды. Һәмде олар өздеріне анық дәлелдер мен ақиқатты баяндайтын ап-айқын аяттар келгеннен кейін араларындағы күншілдік пен бақталастықтың кесірінен өзара талас тартысумен болды. Сөйтіп Алла өзінің қауымымен әлгі қауымдар өзара таласып тартысып жүріп жете алмаған ақиқатқа, ақырғы пайғамбар мен Құранға иман келтірген құлдарын жеткізіп, оларды тура жолға салды. Алла қалағанын тура жолға салады. Әлде сендер өздерінен бұрын өткен қауымдардың басына келгендер бастарына келместен жұмаққа кіреміз деп ойладыңдар ма? Олардың көптеген адамдар, адам айтқысыз ауыртпалықтарға душар болып, күйзелгені соншалық пайғамбар және онымен бірге иман келтіргендер Алланың жәрдемі қашан келеді дейтіндей жағдайға жетті. Біле білсеңдер, Алланың жәрдемі өте жақын. Уа Мұхаммед, олар сенен Алла жолына кімге не беру керектігі жайлы сұрайды. Оларға былай деп айт: қандай дүниеден зекет немесе садақа ретінде не берсеңдер де, алдымен ата-анаға, содан кейін ең жақын туыстарға, жетімдерге, пақыр міскіндерге және еліне жете алмай қалған, жолда қалған мүсәпір жолаушыға беру керек. Кімге қандай жақсылық жасасаңдар, Алла оны сөзсіз біледі. Сендерге қанша жерден ұнамаса да, керек кезде Алла жолында соғысу парыз етілді. Қайдан білесіңдер, бәлкім ұнатпаған нәрселердің түбінде өздерің үшін қайырлы болар. Сондай-ақ ұнатқан нәрселердің түбінде өздерің үшін зиянды болуы бек мүмкін. Ақиқатын Алла біледі, сендер білмейсіңдер. Сондай-ақ олар сенен харам, яғни қасиетті айларда соғысудың үкімі жайлы сұрайды. Ол айларда соғысу үлкен күнә деп айт. Алайда ел жұртты Алланың жолына түсірмей, қақпайлау, Алланы мойындамай күпірлік қылу және мүміндерге харам мешітін зиярат етуге тыйым салу һәм харам мешітінің халқын ол жерден қуып шығару Алланың алдында одан да үлкен күнә. Ал бүлік шығару болса, соғыстан тіпті кісі өлтіруден де үлкен күнә. Олар кәпірлер шамалары жетсе сендерді діндерінен шығарып, тынбайынша сендермен соғысуды тоқтатпайды. Ендеше, араларынан кім дінінен безіп, сол күйі кәпір болып өліп кетсе, ондайлардың бүкіл істері дүниеде де, ақыретте де зая кетеді. Міне солар тозақтықтар. Олар сонда мәңгі бақи қалады. Иман келтіргендер,
керек кезде Алла жолында хижрет еткендер және бүлікшілерге қарсы жан тәнімен күрескендер, міне солар Алланың мейірімінен үміт ете алады. Алла ғафур, құлдары қанша жерден ауыр күнәға батса да, тәубелеріне келген жағдайда өте кешірімді. Рахим, әсіресе мүмін құлдарына ерекше мейірімді. Олар сенен мас қылатын шарап пен құмар ойындарының үкімін сұрайды. Оларға екеуінде де үлкен күнә, һәм адамдар үшін бір қатар пайдалар бар. Алайда олардың пайдасынан гөрі күнәсі мен зияны әлде қайда көп деп айт. Сондай-ақ олар сенен қайыр садақаға не беру керектігін сұрайды. Оларға қажеттерінен, яғни өздерінен және қолдарыңа қарап отырған жандардың нәпақасынан артылғанды беріңдер деп айт. Міне осылайша Алла тағала сендерге дүние һәм ақырет жайлы жүйелі түрде һәм жан-жақты ойланарсыңдар деп аяттарын ашып түсіндіреді. Дүние һәм ақырет жайында ойланарсыңдар деп аяттарын ашық баяндауда. Олар сенен жетімдер жайлы, яғни оларға және мал-мүліктеріне қатысты қандай ұстанымда болу керектігін сұрайды. Сұрағандарға былай деп: оларға жақсылық жасау, дұрыс тәрбие беріп, мал-мүліктерін көбейту, оларды мүлдем қараусыз қалдырудан әлде қайда хайырлы іс. Егер қарайласу мақсатында оларды бауырларыңа басып, етене араласатын болсаңдар, әлбетте олар сендердің діндес бауырларың. Алла кімнің бұзғыншы, кімнің оңалтушы екенін жақсы біледі. Алла қаласа сендерге ауыр жүк артып, жағдайларını қиындатып, әуре сарсаңға салып та қояр еді. Шүбәсіз Алла азиз, ұлық, бәрінен үстем һәм хаким. Әр ісі мен әрбір үкімі көптеген хикметтерге толы болған асқақ даналық иесі. Уа мүміндер, мүшрик әйелдерге иманға келмейінше олармен некелеспеңдер. Шынтуайында мүмін күн өздеріне ұнайтын басы азат мүшрик әйелден әлде қайда хайырлы. Сондай-ақ мүшриктер иманға келмейінше оларға мүмін әйелдерді бермеңдер. Шынында мүмін құл өзіне ұнайтын басы азат мүшриктен әлде қайда хайырлы. Өйткені мүшриктер сендерді тозаққа шақырады. Ал Алла болса өзінің қалауымен жұмаққа һәм кеңшілігіне шақырады. Сонымен қатар, адамдарға ойланып толғансын, ғибрат алсын деп аяттарын ашық баяндайды. Сондай-ақ, олар сенен ай сайын қайталанатын етеккір жайлы да сұрайды. Оларға былай деп айт: етеккір құрамы өзгерген жиіркенішті қан. Сондықтан етеккір кезінде әйелдерден, яғни олардың арбайынан аулақ болыңдар, һәм толық тазарғанға дейін ойларымен төсек қатынасына түспеңдер. Етеккірден арылып, бой дәрет алып, толық тазарғандарында оларға Алла әмір еткен жолмен барыңдар. Шүбәсіз Алла пендешілікпен істелген күнәнің артынша қатты өкініп тәубе ететін тәубешіл құлдарын және үнемі күнә атты рухани кірлерден тазаланушыларды жақсы көреді. Әйелдерін сендердің ұрпақ әкелетін егістіктерін, ендеше егіс жайларыңа қалаған кездерінде қалай барамын десеңдер де солай барыңдар. Және өздерің үшін ертеңгі күнді, яғни ақыретті ойлап дайындық жасаңдар. Аллаға қарсы келіп, алдыда асы болудан сақтаныңдар. Һәм күндердің күнінде оның алдына баратындарында біліп қойыңдар. Уа Мұхаммед, Алланың алдына барғанда ерекше сый құрметке бөленетін мүміндерді сүйіншіле. Алланың атымен ант ете бермеңдер. Алланың антымен берген анттарын жақсылық жасауларыңа, тақуалық шеңберінен шықпай әрекет етулеріне және адамдардың арасын жарастыруларыңа кедергі болмасын. Алла сәмих, айтқан сөздерінің бәрін естуші, алим, қай істі қандай ниетпен істегендеріңді жақсы білетін шексіз ілім иесі. Алла тағала сендерді байыбына бармай берген анттар үшін жауапқа тартпайды. Алайда жүректерін
тапқан, яғни саналы түрде берген жалған анттар үшін жауапқа тартады. Алла ғафур, құлдары қанша жерден ауыр күнәға батса да, тәубелеріне келген жағдайда өте кешірімді. Халим, күнәһар пенделерін бірден жазаламай, тәубеге келуіне мұрсат беретін кең әрі сабырлы. Әйелдермен төсек қатынасына түспеуге ант су ішкен ер адамдарға 4 ай мұрсат беріледі. Егер олар осы мерзім ішінде райынан қайтып, ішкен ант сулар үшін өтем төлеп, әйелдермен қайта жақындасатын болса, күмәнсіз Алла ғафур, құлдары қанша жерден ауыр күнәға батса да, тәубелеріне келген жағдайда өте кешірімді. Рахим, әсіресе мүмін құлдарына ерекше мейірімді. Ал егер аталмыш мерзім толып, ажырасуды ұйғарса, онда олар біліп қойсын. Алла сәмих, айтқан сөздердің бәрін естуші, алим, не істеп не қойғандарыңды һәм ниет пиғылдарыңды жақсы білетін шексіз ілім иесі. Күйеуінен ажырасқан әйелдер өзге еркекпен тұрмыс құрмай тұрып, 3 етеккір мерзімін күту керек. Егер олар Аллаға және ақырет күніне сенетін болса, Алланың құрсақтарында жаратқан етеккір хәлін немесе жүктілікті жасырып қалу олар үшін адал болмайды. Егер аталмыш мерзім ішінде күйеулері олармен қайта татуласуды қаласа, оларды өздеріне қайта жар етуге өзге еркектерге қарағанда күйеулері әлдеқайда лайық һәм құқылы. Әйелдердің күйеулерінің алдында міндеттері болғанындай, ер азаматтардың да әйелдердің алдында заңды міндеттері бар. Сонымен қатар, отбасын асырау сынды ауыр да жауапты міндет арқалағандықтан, ер азаматтардың дәрежесі әйелдерден бір сатыға жоғары. Алла азиз, ұлық бәрінен үстем, һәм хаким, әр ісі мен әрбір үкімі көптеген хикметтерге толы болған асқан даналық иесі. Талақ кезегі 2-ге дейін, яғни әйеліне 1 немесе 2 мәрте талақ айтқан адам әйелімен татуласып жатса, екеуі қайта қосыла алады. Ер адам әйеліне 1 немесе 2 мәрте талақ айтқаннан кейін, оны не жақсылықпен өзіне жар етіп алып қалады, не болмаса көңілін тауып жақсылықпен қоя береді. Уа ер адамдар! Ажырасқан жағдайда әйелдеріне бұрынғырықта тарту еткен мәһр, немесе басқа да дүние мүліктен мысқалдай нәрсе болса да қайтарып алсаңдар, ол сендерге адал болмайды. Алайда ерлі-зайыптылар Алла белгілеген шектен асып кетуден қорықса, онда үкім басқаша болады. Егер ерлі-зайыптылардың бір-бірін шын жақсы көрмегендіктен немесе тату-тәтті өмір сүре алмағандықтан Алла белгілеген шектен асып күнәға батуынан қорықсаңдар, ондай жағдайда әйел күйеуінен құтылу үшін алған мәһрін қайтарса немесе күйеуіне басқа да дүние мүлкін берсе, онда ерлі-зайыптылардың екеуі де күнә арқаламайды. Міне бұл Алланың белгілеп қойған шекарасы. Одан ары аспандар. Кімде-кім Алланың белгілеп қойған шекарасынан ары асатын болса, міне солар өздеріне қиянат жасап, өздерінің обалынан қалған нағыз залымдар. Егер ер адам әйелін 2 мәрте талақ етіп, қайтарып алғаннан кейін 3-ші рет тағы да талақ етсе, ол әйел өз қалауымен өзге еркекпен тұрмыс құрмайынша, және онымен де ажыраспайынша оған адал болмайды. Егер екінші күйеуі оны талақ етсе, онда ол әйел мен бірінші күйеуі өз қалауларымен некелерін қидырып қайта қосылса, екеуі де күнә арқаламайды. Міне бұл Алланың белгілеген шекарасы, яғни бекіткен үкімдері. Алла оларды, яғни олардың себебін, хикметін һәм пайдаларын білгісі келетін қауым үшін ашық баяндайды. Тыңдағандарыңызға рахмет. Каналға тіркеліп қойсаңыздар болады. Жаңа сүре, аяттар шыққан кезде ең бірінші сіздер біліп отырасыздар, ең бірінші сауапты сіздер алып отырасыздар.